Армысыздар, университет арнасы өз жұмысын жалғастыруда. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің осы аптадағы жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Елімізде орын алған төтенше жағдайға байланысты Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде ашық есік күні онлайн түрде басталды. Ашық есік күнін өткізудің басты мақсаты талапкерлерге мамандық таңдауда кәсіби бағдар беру. 18 мамыр күні жаратылыстану және ауыл шаруашылық ғылымдары факультет деканы Абдинов Рауан Шарыпбаевич пен инновациялық білім беру факультетінің деканы Мұхамбетжанова Ақмарал Өтепбергенова университетіміздің ресми парақшалары арқылы тікелей эфирге шығып факультеттері туралы айтып өтті. Ресми парақшаларда жүргізілген тікелей эфирге 150-ге жуық оқырман қатысып, 60-қа жуық сауал жолдады. Факультет декандары эфир барысында студенттер мен талапкерлерден келген сұрақтарға жауап беріп, толық ақпараттармен бөлісті. Ашық есік күні онлайн түрде жалғасуда. 19 мамыр күні физика, математика және ақпараттық технологиялар факультетінің деканы Кенжеғұлов Бекет Зейнешұлы мен экономика және құқық факультетінің деканы Адетова Эльмира Мизамғалиевна университетіміздің ресми парақшалары арқылы тікелей эфирге шығып, факультеттері туралы толық ақпараттармен бөлісті. Ресми парақшаларда жүргізілген тікелей эфирге 170-ге жуық оқырман қатысып, 50-ге жуық сауал жолдады. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде ашық есік күні онлайн түрде өтті. 20 мамыр күні көптілді білім беру факультетінің деканы Сұлтан Губиева Айгүл Айтмұхановна мен гуманитарлық ғылымдар және өнер факультетінің деканы Хамидуллина Динара Ұлықпанқызы университетіміздің ресми парақшалары арқылы тікелей эфирге шығып, оқырмандар сұрағына жауап берді. Эфир барысында факультеттер туралы толық ақпараттар берілді. Еңбек заңнамасындағы өзгерістер жұмыскерлердің еңбек құқықтарының сақталуы басты назарда. 2020 жылғы 4 мамырда Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне еңбек мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойылды. Негізгі өзгерістер Еңбек кодексіне қатысты болды. Осы орайда азаматтық құқықтық пәндер кафедрасы оқытушылары мен студенттеріне корпоративтік заңгер Дәулетбаева Айнагүл Таскалиевна заңнамадағы өзгерістердің тәжірибе жүзінде жүзеге асырылуы туралы түсініктер беріп, ақпараттармен бөлісті. Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде 20 мамыр күні гранттық қаржыландыру негізінде Қазақстан Республикасының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын модернизациялау бойынша инвестициялық жобаларды экономикалық бағалау атты ғылыми жобасын іске асыру аясында Қазақстан Республикасында қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының дамуы атты ғылыми практикалық семинары болып өтті. Ғылыми практикалық семинарға Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университеті қаржы және есеп кафедрасының меңгерушісі PhD доктор Кенжеғалиева Зита қатысты. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің танымал түлектері талапкерлерге тілектерін жеткізді. Құрметті жас талапкер, мен Қайырлиева Гүлнұр саясатқызы. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің 2009 жылғы түлегімін. Тамырын тереңге жайған киелі білім ордасына, ұлы тұлғаларды оқытып шығарған ұлағатты ұстаздар мен білікті маман иелерінен білім алуға асығайық достар. Ассалаумағалейкум ағайын, мен Ізбасар Шалғарбай Сайлаубайұлы, Атырау қаласындағы іргелі оқу орны ұлылықтың ұясына айналған білім ғылымның қасиетті киелі қара шаңырағы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің 2010 жылғы түлегімін. Биылғы мектеп бітіруші түлектерге айтарым, егер сіз қайда оқуға түсемін деп ойланып жүрсеңіз, онда құжаттарыңызды қолыңызға алып, Атырау қаласындағы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетіне оқуға түсіңіз. Бұл аталған оқу орны білім қуған әрбір жасты, білім қуған әрбір талапкерді білікті маман қылып шығарады. Ендеше жолыңыз болсын. Құрметті түлектер, мектеп бітірушілер, сіздердің алдарыңызда ең маңызды күрделі шешім күтіп тұр. Егер сіздер осы еліміздің болашағын алаңдайтын болсаңыздар, қоғамға айтарлықтай бір пайдалы қызмет атқарам десеңіздер, онда ұстаздық мамандығын таңдаңыздар деген біледі. Өйткені елдің болашағы ол білімде, білім ол даму. Сондықтан сіздер егер биікке жетеміз десеңіздер, осы ұстаздық мамандығын таңдаңыздар. Мен соған тілектеспін. Сіздерге ақ жол, сәт сапар тілеймін. Менің есімім Айбар Ғаниұлы. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің 2016 жылғы түлегімін. Сіздерді көп ойланбай
біздің университетімізге келіңіздер, білім алыңыздар, өсіңіздер, өніңіздер, өкінбейсіздер. Алла бұйырса, осы университетті бітірген соң, сіздер де мақтанышпен айталасыздар. Баршаларыңызға сәттілік. Халел Досмухамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің осы аптадағы жаңалықтар легі осындай. Сіздерді жаңалықтармен таныстырған мен Назерке Жаңбырбай, амандықта жүздескенше.